Түнгі сағат екілер шамасында Шымкенттің полицейлерінен республика даңғылы бойында тұрған ер кісі көмек сұрайды. Жәбірленушінің айтуынша, екі әйел өзін алдап сулап, 12 мың теңгесін алып қойыпты. 12 мың, 12 мың бермейді, қой, сөйлесіп айтып шығып барды. Әл-Фараби полиция бөліміне алып кетті. Сағат түнгі 2:30 шамасында Бекет Батыр көшесінің тұрғыны полицейлерге хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша, көлігінің терезесін сындырып, біреулер ұрлыққа түспек болыпты. Терезен сынған даусына жүгіріп шыққан көлік иесі ұрыны қорқытып жерген, сөйтіп бұзақы қашып кетсе керек. Арада бірер минут өткен соң осындай суыт хабар 102 байланыс нөміріне Тәшенов көшесіне түсті. Бұл жерде ұры қашып кетпеген, оны көлік иесі ұстап алыпты. Девушка сказала туда так же. Пошел в переулок до конца. Он в траве спрятанный сидел. Я его вытащил. Потом вот сотрудники пришли, им отдал его и все. Шақырту бойынша жеткен инспекторлар ұсталған азаматтан айғақ заттар тәркілеп алды. Ол көліктен жүргізушінің айнасы мен бейне бақылау камерасын ұрлап алмақ болған екен. Вы да совершили кражу? Да. А по какой причине? Как произошло? Когда это сделали? Сегодня. А что здесь взяли с машины сейчас вы? Зеркало и видеорегистратор. Погромче скажите. Погромче можно? Зеркало и видеорегистратор. Қазір бұл факт бойынша қылмыссыз қозғалды. Күдікті уақытша тергеу абақтысында жатыр. Ал түнгі сағат 3:30 шамасында осы 102 кезекшісіне Сұңқар саунасының әкімшісі хабарласып көмек сұрайды. Өзінің айтуынша, екі қыз тап беріп, өлтірмек болыпты. Оған себеп 20 мың теңге қарыз. Маған ақша қарыз, ақшаны сұраған. Сөйтсем жаңа ақша бір ескі бір киімін суын алды дейді. Ей, сен көшеде беше емес соң киім алатын ақшамды бермесем, не бір сөздер жазғанда? Қанша қарыз сізге? Қанша қарыз? 20 мың қарыз. Мынау оның санын шығармаған. Группа керек, группа. Бұл сауна қызметкерінің айтуынша, екі қыз өзінің танысы. Олар 20 және 15 мың теңге қарыз қалған екен. Кешкісін әкімші осы қарызын сұраған кезде, бұл қыздар түн ішіне келіп мені өлтірмек болды деп отыр. Әйелдер арасындағы дау жанжал инспекторлар келген соң да жалғасты. Тәртіп сақшылары бұл әйелдердің төртеуін де полиция бекетіне алып кетті. Қазір мәселенің мән-жайы сонда анықталып жатыр. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.